Армыстар, эфирде жаңа Қазақстан хабары, студияда мен Мирас Құмарғалиев. Бүгінгі біздің тағырымыз бәсеке қабілетті жастар, ұлт болашағы. Ал студия қонағы Аманат партиясы жанындағы жастар рухы, жастар қанаты Шығыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Қорлан Туғанбаева ханым. Қорлан ханым, студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Керемет. Жақсы. Қорлан Төлебекқызы, енді жаңа жылды артқа тастап, мінекей 2023 жылға аяқ басқанымыз белгілі. Жалпы өткен жыл жастар рухы үшін қандай жыл болды, несімен есте қалды, қандай жаңалықтар болды, осыдан бастасақ? Енді 2020 жыл жалпы біздің тек жастар қанатында емес, жалпы партиямыздың өзгерістер жылы. Себебі біздің партиямыздың атауы өзгертілді, саяси тұғырнамамыз жаңарды, және де партияның өзі өзгергенімен жастар рухы, жастар қанаты болып атауын өзгерткен болатын. Және де енді бір атап өткім келетіндігі 2022 жылы шілде айында Ақмола облысында Зеренді ауданында бүкіл республиканың түпкір-түпкіріне жиналған жастармен үлкен жастар съезін өткіздік. Съезде жаңағы президентіміз ең алғаш жастар ұйымына өзінің жолдауын жолдады. Бүгінгі күннің жастары ең бірінші президентіміз айтқандай білімді болу керек, еңбекшіл болу керек, және отан сүйгіштік қасиеті жоғары болу керек. Және де енді барлықтарыңызға мәлім, президенттік сайлау өтті. Осы сайлауда жалпы тек қана партияның емес, жастар қанатының да қосқан үлесі өте зор. Себебі биылғы жылы білесіздер, жастардың жалпы жасы 29 емес, 35-ге дейін өзгертілді. Осыған байланысты сайлауға қатысатын, дауыс беретін жастардың саны өсті. Сондықтан да біз жастармен әрдайым тығыз қарым-қатынаста жұмыстар жасаймыз, олардың жаңағы саясатқа қызығушылығын арттырып, жалпы енді партияға тартып, осы бір қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысуына шақырып жұмыстар жасап жатырмыз. Енді 2022 жыл біздің жастар қанаты үшін өте қызықты, ерекше жылдардың бірі. Қаншама жұмыстар атқарылды, қаншама жобаларды іске асырдық. Оның ішінде әсіресе жастардың жаңағы не санатындағы жастар дейміз ғой, жұмысшы жастармен біршама жұмыстар жасалды. Өзіміздің жаңағы ғылыми тұрғыдан, интеллектуалды тұрғыдан жастарды алға тартып, республикалық жаңағы жарыстарға шығарып көмектесіп, жалпы енді қоғамның барлық саласын қамтитын жастарға қатысты мәселелерді көтеріп, жалпы жастарға қолдау көрсетудеміз. Енді алдағы жұмыста да осы жұмысты жалғастырамыз. Жастар қанаты, енді жаңа өзіңіз атап өткендей, сіздер тікелей жастармен жұмыс істейсіздер, жастардың белсенді болуы, жан жақты мына мемлекеттік бағдарламалар болсын, барлығына қатысуын енді тікелей сіздердің көмегіңіздің арқасы бар деп есептеймін. Жалпы жыл сайын жастарды қолдау бағытында кәсіп болсын, басқа сағына болсын, дамыту бағытында түрлі гранттар бөлініп жатады. Осы орайда жастар қаншалықты бұл бағдарламалармен, бұл гранттармен таныс, қаншалықты ақпараттандырылған осы жайында тұрсақ? Енді гранттарға келетін болсақ, енді барлықтарыңызға мәлім, жұмыспен қамту орталығының жастарға қазір қайтарымсыз 1 200 000 теңге көлемінде гранттарды биылғы жылы өте көп берді десек болады. Жалпы біздің облысымыз бойынша 1000-нан астам биылғы жылы жастар осы грантты алды. Және осымен қатар атамекен жаңағы кәсіпкерлер палатасының өзінің кәсібін арғарта дамыту үшін беретін 6 миллиондық, 5 миллиондық гранттар бар. Яғни біз бұл гранттарды барынша жастарға түсіндіріп, барынша олармен таныстырып, оларды осы грантты толығымен аяғына шейін алуына біз әрдайым қасында жүріп көмектесеміз. Енді мына негізі президентіміз жастарға жақсы мүмкіндік берді ғой, биылғы жылы осы гранттың суммасын екі есеге өсірді, мысалы санын арттырды. Енді биылғы жылы президентіміз атап өткендей ауылға үлкен мән берілетін болады. Яғни биылғы жылы біз ауыл жастарымен тығыз байланыста боламыз, тығыз жұмыс жасаймыз олармен, және де ауыл-ауылдарға шығып осы грантты білмейтін жастар әлі де бар негізі, шындығын айтқан кезде сол жастарға барынша түсіндіріп жұмыс жасаймыз. Жақсы, енді осы орайда ауыл жастары деп жатырмыз ғой, шалғай ауылдарда, елді мекендерде, шынымен де жалпы енді мына ақпараттандыру мәселесіне келетін болсақ, мысалы кейбір жерде ғаламтор жоқ, байланыс ұстамайды деген мәселелер енді жиі кездесіп жатады. Осы орайда белсенді жастар бар, иә, ол жақта да енді мен көп өзі мақты тұлғалардың барлығы ауыл аймақтан шығады деп айтып жатырмыз. Осы орайда келсек, олардың
білімін жетілдіру, оқыту, я, мысалы, әртүрлі тренингтер, олар, мысалы, онлайн курстары болады. Енді біздің қаладағы, мына облыс төңірегінде жастар, енді облыс орталығының маңындағы жастар қатыса алады. Ал енді ауыл аймақтағы жастар бұл ретте қайтпек керек, не істеуге болады оларға? Енді бүгінгі күнге дейін біз жаңағы жастар ресурсы орталығы бар ғой, және жастар ісі жөніндегі ішкі саясатта бөлім бар, солармен бірлесіп біз жыл сайын жылына бір рет осы ауыл жастарына барып жастар керуені атты іс-шараны өткізген болатынбыз. Ол іс-шараға біз жаңағы жастарға қатысты барлық бөлімшелердің жаңағы басшыларын, ауруханалардың жаңағы жақсы гинеколог деген сияқты, терапевт деген сияқты дәрігерлерін алып, барлығымыз бірлесіп осы ауыл-ауылдарды аралаған болатынбыз. Енді бұл жерде әрине барлық ауылды қамту мүмкін емес. Біз енді барған кезде аудан орталықтарына бардық, ол жердегі жастармен кездестік. Ал енді тіпті шынымен де шалғай жатқан ауылдардағы жастарға енді ашығын айтқанда қолымыз жетпей жатыр. Енді биылғы жылдан бастап осы мәселені шешу жолындамыз. Қазір жоспар құрылып жатыр. Осы жоспарда біз міндетті түрде бірінші орынға осы жол жоқ жаңағы аудан орталығына тіпті жете алмайтын сондай ауылдарға баруды жоспарлап отырмыз. Және оларға да осындай көмек түрін өзімізбен бірге алып барамыз. Ол дәрігерлер болсын, ол жаңағы жұмыспен қамту орталығының әдіскерлері болсын, жаңағы ішкі саясат дейміз, тұрғын үй беретін жаңағы бөлімдердің басшыларын немесе қызметкерлерін бірге ертіп барып баруды жоспарлап отырмыз. Яғни қай жақты тұрғыдан болсын, қай саладан болсын бір көмек керек болып жатса, міндетті түрде сіздер жаңа барып, өздеріңіздің кеңестеріңізді айтып, ақпараттандырып, бағыт-бағдар беріп, жұмыс жүргізіледі. Алдағы уақытта міндетті түрде жақсы түсінікті. Енді жыл басталған енді әрине бірнеше күн ғана болдық, бірақ дегенмен де жастар рухының бүгінгі таңда айналысып жатқан жұмысы, тағы да бір жаңа жоспарлар құрылып жатыр ма? Биылғы 2020 жылы біз осындай бір екі бастамаларымыз бар, осындай бір дүниелерді қолға алмақшымыз, ниеттіміз деген секілді жоспар құрылып қойған шығар. Иә, әрине жоспар бар. Биылғы жылы немен және кімдермен жұмыс жасайтынымызды айқындадық. Яғни ол ең бірінші біздің өзіміздің партиямыздың саяси тұғырнамасының негізінде жұмыс атқарамыз. Ол жастардың өзекті мәселелерін көтеру, жастардың үніне құлақ асу. Негізі бір қуантатыны бүгінгі күні жастар өте саяси сауатты. Бұл бізді өте қуантады. Яғни бұрынғыдай, мысалы, жастар егерде бейқұрамдылық жаңағы танытып жатса, бүгінгі күні жастар керісінше өздері бізге келіп, бізбен ақылдасып, бізбен бірлесіп жұмыс жасап, бізден қолдау тауып, жақсы бір кезеңге деп айтсам болады, жақсы бір кезеңге бір қадам басқандаймыз. Яғни ол әрине партия тарапынан да үлкен бір жеңілдік. Жастар өздері келіп, тек қана жастар емес, жалпы мына тұрғындар да партияға деген сенімі, жастар рухына деген сенімі жыл сайын тек қана артуда. Енді биылғы жылы біз жаңағы енді айтып кеткенде ең бірінші ауыл жастарымен ерекше жаңағы мән беріп отырмыз. Сонымен қатар бізде биылғы жылы жұмыссыз жастардың санаты, НИТ санаты ресми түрде заңға енгізілді. Яғни бізде бүгінгі күні НИТ санатындағы жастар деген атау заңды түрде бар. Яғни олармен де жұмысты біз тоқтатпаймыз. Сонымен қатар біздің еріктілерді қолдауға барынша бір мықты жоспарларымыз бар. Және де енді биылғы жылы бір үлкен республикалық жастар съезін Шығыс Қазақстан облысында өткізу жоспарда бар. Жақсы, рахмет. Енді жастардың белсенділігі түсінікті, жаңа айтып жатыр, белсенді, әртүрлі шараларға да болсын, қандай жағынан болсын, сауатты, білімді жастар бұл бірінші кезекте мемлекеттің негізгі қозғаушы күші екендігін барлығымыз білеміз. Осы орайда жаңағы мына жұмыспен қамту мәселесіне келейікші, өте бір өзекті тақырып қой бұл. Жалпы жастардың арасында, жалпы бұл халық арасында өзекті тақырыптардың бірі. Мысалы, дипломын алып, жұмыс таба алмай жүрген яки жұмыс істегісі келмей жүрген жастар бар, одан кейін жаңағы өзіңіз айтқандай НИТ санатындағы жастар бар, я оқуда да жоқ, я жұмыста да жоқ, не істеп жүргендері енді шынымен де белгісіз ғой, мінекей осындай жастар бар. Осы орайда төңірегінде жүргізіліп жатқан жұмыстар, я жалпы мысалы өткен жылы НИТ санатындағы жастар жұмыспен қалай қамтылды, жалпы осы мәселені айтайықшы. Енді ең бірінші осы НИТ санатындағы немесе дипломын алып алып жаңағы ауылда жұмыс таба алмай жүрген жастарды анықтау үшін біз ең бірінші осы міне жыл басынан бастап үйлерді аралаймыз. Яғни бұл өте күрделі және өте қиын жұмыс.
Яне осыған біз бір кемінде дегенде бір ай уақыт керек. Әр ауданда, әр ауылда жастар ресурстық орталықтарының қызметкерлерімен бірлесіп, жергілікті жаңағы полиция қызметкерлерімен бірлесіп, біз үйлерді аралап, осылай бос жатқан жастарды анықтаймыз. Одан кейін енді кейбір жастар бар, мүлдем ешқандай қызығушылығы жоқ, есігін ашпай, жаңағы үйінде, төсегінде жылы жауып жатқан жастар да бар. Енді біз бәріне өзіміздің немізді жеткізе аламыз деп айталмаймыз. Яғни, ең бірінші ол жастың өзінің бір қызығушылығы болу керек. Ол ең алдымен, ниеті болу керек. Оның істеймін деген бір жаңағы бір несі болу керек. Түйсігі, құлшынысы болу керек. Яғни, ондай жастармен бізге жұмыс істеу шынымен де жеңіл. Ал енді мүлдем жаңағы есігін жауып қойып жұмыс істемеймін деген жастар, тимеде отырған жастар бар, әрине оны жоқ деп айтуға болмайды. Ол жастармен біз енді жаңағы айтады ғой, постепенно дейді ғой, біртіндеп ол жастарды енді басқа жағынан бірінші барып оның қызығушылығын анықтап, оны қандай да бір болсын, бір өзіне қызығатын бір жұмысқа тартып оны, одан кейін барып біз оған осындай бір бағыттар бар, осы бағыттар бойынша жұмысқа кіре аласың, осындай жобалар бар, осындай мемлекеттің саған беріп отырған мүмкіндігі бар деп, бұған да бір жолын тауып жұмыс жасап жатырмыз. Енді әрине бұл өте қиын жұмыс. Бұл жұмысты тек партия өзі ғана атқара алмайды. Біз бұны жаңағы ішкі саясат бөлімдерімен бірлесіп, жұмыспен қамту бөлімдерімен бірлесіп, жалпы негізі жастар саясатын тек қана бір жастар ресурстық орталықтарына беріп бұрып қой ол дұрыс емес негізі. Ол тек қана бір партияның жастар қанаты емес, тек қана бір партия жалғыз, ол жастармен бүкіл жұмыс, енді ол өте ауқымды ғой. Ол деген жас деген ол қоғамның бүкіл мәселесін қамтиды. Сондықтан да біз бұл жұмысқа барлық жастарға қатысты бөлімдермен бірлесе отырып атқаруымыз керек деп есептеймін. Енді бүгінгі күні біз жаңағы жастар ісі жөніндегі бізде кеңес бар. Осы кеңеске біз жастарға қатысты бөлімдердің барлық жаңағы басшыларын қосқан болатынбыз. Кеңес бізде 3 айда бір рет болып тұрады. Және осы кеңесте біз жастарға қатысты ең өзекті мәселелерді көтереміз. Осының ішінде жаңағы сіз айтып кеткендей жұмыссыз жастар бар. Сол мәселе бізде өте күрделі болып тұр шынымен де. Осы мәселені бірлесе отырып көтеріп, шешу жолдарын тауып, арғарта іске кірісеміз. Жақсы, түсінікті. Енді осы орайда жаңа айтып жатырсыз ғой, мысалы үйді араладық, барамыз, көреміз, алдағы уақытта да бұл жұмыстар жүйелі түрде жүргізілетін болады. Бірақ та мына жастар сондай енді бір сылбырлау қимылдайтын, мысалы көп нәрсеге алаңдамайтын жастар бар, жаңағы айтып отырмыз. Мысалы талабы бар болса да тасада қалып қоятындар бар, немесе керісінше алдына мақсат қойып оған жетіп жүргендер. Енді контингент әр түрлі, жаңағы белсендісі бар, сылбыры бар, тағы бар деген секілді. Осы орайда осындай азаматтармен жұмыс істеген ыңғайсыздау екендігі белгілі, жаңағы өзіңіз айтып, бірақ дегенмен де санаулы ғана белсенді жастардың жетілуіне бір үлес қоса салған тиімдірек деп айтуға келе ме? Әлде жаңағы жоқ, жаңа кез келген жасты біз жаңағы аяғынан тұрғызып жетелеп қатарға қосуымыз керек деген қағида ма сіздерде? Енді әрине енді белсенді жастармен жұмыс істеу жеңіл. Ол енді оны жасырудың қажеті жоқ. Бірақ біз дегенмен де енді біз тырысамыз әрине. Қолымыздан келгенше жаңағы айтып өттім ғой, адамның ең бірінші өзінің бір ниеті болу керек. Яғни жастарға барлық жолды көрсетіп, оларды дұрыс жолға салып, осы жұмыс істеп, адам болып кетсін деген ниетпен, деген тілекпен біз партия тарапынан барынша қолымыздан келгенше тырысамыз. Ата-аналармен де жұмыс жүргіземіз. Жаңағы ол оқу бітірген мекемемен де жұмыс жасаймыз. Неге сіздер бұл жасты қадағалаған жоқсыздар? Неге сіздер мына бала колледж мысалы бітірген, кез келген жаңағы студент дипломын алғаннан кейін оның жаңағы кураторы дейміз ғой, ол бүкіл өзінің студенттеріне хабарласу керек. Сен жұмысқа тұрдың ба? Дипломыңды алдың, қайда жұмыс істеп жатырсың? Яғни енді менің жеткізгім келіп тұрғаны, яғни бұл барлық тараптан қадағалауды қажет ететін жағдай. Сондықтан да біз оны әрине біздің қадағалауымызда
біз барынша нетіп жатырмыз енді. Яғни барлық жауапкершілікті бұл жаңа өзіңіз айтқандай жастар ресурстық орталығы, жастармен жұмыс істейтін арнайы мекемелерге жүктеп қана қоймай, әрбір ұйым, әрбір адам баласы жалпы өзі үлкен бір жауапкершілікпен қарау керек секілді бұл мәселеде. Мысалы, дұрыс айтып отырсыз, жаңа жұмыспен қамту мәселесі бізде енді шыны керек жоғарғы оқу орнын тәмамдағаннан кейін болсын, колледж бітіргеннен болсын, әйтеуір оқу орнын бітірген жастың әрмен қарай 100%-ға жұмысқа тұрып кетеді, жұмыс істеп кетеді деген нақты ешкім кепілдік бере алмайтын белгілі, иә. Ол енді жаңағы азаматтың өзінің белсенділігіне байланысты, кейбіреулер барлық шынымен де құлшынып тұрып, сол студент кезінен жұмыс істейтін жастар болады. Ал кейбіреулер сол дипломын алып алса да, жаңағы сол дипломын шаң басып ешқайда әрекет жасамайды. Бұл жерде ретте жаңағы тек қана оқу орны емес, сонымен қатар ата-аналар тарапынан да бір қадағалау керек секілді, өйткені тәрбие тәлбиесінен дейміз, қанша жерден анау көмек береді, мынау көмек береді, грант бөліне тағы басқа десек те, егер ата-ана дұрыс балаға тәлім тәрбие бере алмаса, бала ол берген тәрбиені санасына сіңіріп әрмен қарай ілгерілетіп алып кете алмаса, мен ойлаймын ешқандай бір нәтиже болмайтын секілді. Бұл ретте де жаңағы айтқандай, өзіңіз айтқандай, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейміз ғой, жұмылған жұдырықтай болып барлығы бірлесіп әрекет ету керек секілді. Жақсы, рахмет. Енді жаңа айттық, жұмыс таба алмай жүрген жастар жетерлік деді мемлекет басшысы. Жалпы өткен жылғы жолдауында мысалы 100,000-нан астам жасты жұмыспен қамту керек деді. Енді бұл бастаманы қалай жүзеге асыруға болады? Енді ол өткен жылғы жылы, биылғы жылы міне жүзеге асатындығы белгілі, ол былтырдан бастап істелді, бірақ дегенмен де биыл енді ауқымдырақ жұмыс істейсіздер ме, жалпы бұл мәселе жағы қалай? Иә, әрине жұмыссыз жастардың мәселесі ол қай уақытта болсын өте өзекті болады. Және де бізде өте қуанамыз, президентіміз осындай мәселеге, жаңа өзекті мәселеге өзінің көзқарасын білдіртіп, не биылғы жылы шынымен де 100,000 жасты жұмысқа орналастыру біздің алдымызда тұрған ең бір жаңағы күрделі жұмыс. Яғни біз бұл жұмысты міндетті түрде атқаруымыз керек, және де 100,000 дедіміз, 100,000 жасты жұмысқа орналастыруымыз керек, ол міндетті түрде. Яғни жаңағы енді айтып кеткенде, қазір біз міне үйлерді аралауды бастадық. Үйлерді аралап жатырмыз. Аралап болғаннан кейін жаңағы жұмыссыз жастардың санын анықтап, оларды жұмысқа орналастыру бойынша жұмыстарды атқарамыз. Яғни өздеріңіз білесіздер, жұмыспен қамту орталығы жастарға өте көп жобаларды беріп отыр. Яғни ол менің бірінші жұмыс орным болсын, ол жаңағы әлеуметтік жұмыс болсын, ол жаңағы жастар практикасы болсын. Яғни жобалар өте көп, және де бір қуантатыны, олардың да жалақысы екі есеге өсіріп, және олардың да жұмыс істеу мерзімі ұзартылған болатын. Яғни әрине біздің жастарымыз қазір бірден жақсы төленетін, жұмысқа орналасқысы келеді, олар бірден бастық болып кеткісі келетіндері де бар. Яғни біз оны барынша жастарға түсіндіреміз, яғни бәрі бірден емес. Ең алдымен сіздер жаңа тәжірибе жинау керексіздер. Жалпы біздің партияда әрдайым жаңағы жұмыспен қамту орталығы арқылы өздеріне жаңағы қоғамдық жұмыстарға ала отырып, біз партияның жұмысымен таныстырып, оларға арғарта қызығушылығын танытып, кейбір жастар тіпті бізде қоғамдық жұмыстан кейін партияға ресми түрде жұмысқа алынып қалып қойғандары да бар. Яғни ол ең бірінші біз тек қана жұмыссыз жастармен емес, жұмыс берушілермен де тығыз байланыста отырмыз. Өйткені ол кісілер өздері де жастарды өздеріне алса, және де бұл жерде олардан ешқандай жәрдемді жаңағы ақша төлеу қажет емес, жұмыспен қамту төлеп береді. Яғни сіздер қабылдап үйретсеңіздер болды деген тіпті біз жағдай жасап қойдық жұмыс берушілерге. Яғни бұл ретте біз тек қана сол жаңағы жұмыссыз жастармен емес, жұмыс берушілермен де қазір жұмыс орнатып жатырмыз. Яғни олар жаңағы заявка дейміз ғой, еңбек сайтында жұмыс беруші ретінде өзінің заявкасын жібереді, осынша адам керек маған деп жұмыспен қамту орталығы өзінің несінде жаңағы жұмысы жастарды сол жерге жібереді. Яғни өздерін көрсете алған, өздерін жақсы жақтан көрсетіп, жұмысқа қызығушылығы туындаса, жұмыс беруші оған өз үстінен жаңағы ақша төлеп, немесе қоғамдық жұмыстың уақыты өткеннен кейін оны өзіне заңды түрде жұмысқа алуына болады. Енді шынымен де өте бір тиімді дүние секілді, жаңағы айтып отырғандай, көп жағдайда біз
жаңағы жастар мәселесіне келіп жатырмыз ғой, енді осы орайда жаңағы өзіңіз айтқан әртүрлі бағдарламалар бар, бірақ та енді шынын айту керек, мысалы жалақының аздығы көп жасты тежеп қалады. Мысалы енді жастар практикасы деген мысалы бағдарлама жайында қысқаша айтып өтсек, жаңағы ол енді біраз уақыт болды пайда болғаны, бар екен. Мысалы мен өзім де жоғары оқу орнын бітірген кезде жаңағы мен де сол бағдарламамен шақырды. Мысалы ол кезеңде бір 50-60 мың теңге болды. Енді былай қарап тұрсаңыз 50-60 мың теңге енді ештеңе жетпейтін секілді болып көрінеді. Содан кейін барып жаңағы бәлкім жастардың оған деген қызығушылығы азайып қалатын шығар, жаңа өзі айтқан енді екі есеге артып отыр деп отырсыз ғой, енді оның өзі де бір мүмкіндік секілді жаңағы ақырындап біртіндеп жаңағы көш жүре көре түзеледі дейміз ғой, бірден жаңағы үлкен лауазымға үлкен қызметке асықпай. Бұл жерде жастардың бәлкім санасында бір ойын өзгерту керек секілді меніңше. Жаңағы осындай бір бағыт бағдар беріп, жоқ иә ол жұмыс істеп көріңіз, үйреніңіз, бұл сізге тәжірибе жинауға мүмкіндік, содан кейін барып қана жаңағы үлкен жоғары лауазымдық қызметтерге өзін өзі ұсынуға алғашқы бұл бір жасалған қадамы, алғашқы баспалдағы деп есептеуге болатын шығар. Жақсы, енді жалпы жаңағы жастар рухының ұйытқы болуымен әртүрлі іс шаралар өткізіліп жататынын білеміз, иә соның ішінде қайырымдылық шараларымыз, волонтерлар деп жатамыз, еріктілер мәселесі. Жалпы осы еріктілік мәселесіне келейікші ең бірінші кезекте. Енді салыстырғанды жақсы көреміз ғой біз жалпы кез келген жағдай. Мысалы батыс елдерін алайық, иә американы алайық, жаңағы еуропа елдерін алайықшы, еріктілер бұл кәдімгідей үлкен бір мәртебе, үлкен дәреже, иә бізде мысалы айтады жаңағы естіп те жатамыз, көріп те жатамыз, мысалы жұмысқа алар кезде түйіндемелеріне міндетті түрде ерікті болдым деп жазып қояды екен. Ерікті болған адам бірден жаңағы мейлі сенің қызыл дипломың болсын, он дипломың болсын, бірақ ерікті болған адам бірінші жұмысқа қабылданады екен бірінші кезекте. Енді бұл жаңағы еріктілерге деген үлкен құрмет, және де бұл үлкен бір қызмет екен. Ал енді біздің түсінігімізде қалай, біздің елде еріктілер деген дүниені еріккендер деп түсінетіндер өте көп, иә шыны жасырын емес. Еріктілер десең ол не істеп жүр, тегіннен тегін жұмыс істеген несі деген секілді. Жалпы осы волонтерлық деген, еріктілік деген ұғым бізде қаншалықты дұрыс қалыптасып келе жатыр, осы жайынан бастайықшы бірінші. Енді жалпы бізде еріктілер деген атау, волонтер деген атау мына пандемия кезінде пайда болды ғой. Енді бұған дейін бір еріктіміз деп туларын алып бір жұмыс жасап енді ондай жастар болды, бірақ оларды біз білмедік, елемедік. Иә, дұрыс айтасыз, елемедік. Енді олардың қажеттігін біз осы пандемия кезінде қатты түсіндік. Мысалы шын айтқанда мен өзім де ерікті болдым. Өзіміздің денсаулығымызға қарамастан, үйдегі әке шешеміздің денсаулығына қарамастан, өзіміз сол ауырып жатқандардың үйіне барып, дәрі дәрмек апарып, азық түлік дорбаларын апарып, қанша маска таратып, қазір енді есіме алып кетсем өте сондай бір ауыр және бір күрделі кезең болды. Иә, жұмыс өте қатты болды ол кезде, күні түні, және де ол кезде жолдардың барлығы жабық, одан қалса барып жолды жауып тұрған жаңа полиция қызметкерлеріне барып тамақ апаратынбыз, дәрігерлерге тамақ апаратынбыз, өйткені ол кісілердің мүлдем даже енді бір шай ішіп неткенге уақыттары болмады. Енді сол кезде біз шынымен де еріктінің біздің елімізде, жалпы біздің өмірімізде қажеттігін біз түсіндік. Негізі шын айтқанда әрбір адам ол мейлі басшы болсын, мейлі жаңағы мұғалім болсын, дәрігер болсын, әрбір адам ол өз ішінде ерікті. Ол өзінің көршісіне бір ерікті болып көрсетеді. Яғни біз негізі дұрыс айтасыз, иә жаңағы ол үшін біздің еліміздің тарапынан қандай да бір заңды түрде осы еріктілердің дәрежесін көтеру керек, яғни статус қою керек. Сонда ғана мен ойлаймын жаңағы ерікті болуға бір қызығушылық артатын шығар. Иә, жаңағы мысалы енді біз ерікті болып жүріп жаңағы енді бір өзіңіз айтқандай ол арнайы бір ұйымның мүшесі болу мүмкін, қажет емес. Еріктілік деген бұл жаңағы өзіңіздің қоғамға, адамзатқа деген пайдаңыз. Мысалы көршіңізге көмектесу, жақыныңыз, туған туыс, тағы басқа деген секілді. Бірақ осы орайда енді жастар тарапына келейікші. Жастар жаңағы ерікті болады, белсенді болады, жаңағы өзіңіз айтқандай бір жерде жүреді, көмектеседі. Шынымен де көп жағдайда еріктілердің көмегі тиіп жатқандығы белгілі. Енді осы орайда сол атқарған қызмет үшін енді олар ақы алмайтыны белгілі. Бұл ретте бір қандай да бір артықшылығы болса, иә мысалы жаңағы айтқан жұмысқа тұру мәселесі болсын, немесе тағы бір жерде болсын, жаңағы айтса бұл азамат ерікті болған, осындай бір көмек немене бар деген секілді бір дейтей де болса, бір жаңағы қалай айтамыз енді, атап көрсетілсе, иә мотивация ретінде болсын, бұл бір алға жылжу үшін, иә жаңағы ана адамзатты, адамның, баланың болсын, жастың болсын, жаңағы өзінің әрегемен қарай әрекет етуіне бір үлкен мүмкіндік беретін секілді сондай бағдарламалар болса, бір жаңағы өзіңіз айтқан заңды түрде қабылдап жатса, мысалы мен қуана қуана ерікті болар едім, иә неге, өйткені ерікті болғаным үшін маған осындай істейді деген секілді болса,
мен ойлайм, өте бір ыңғайлы болар еді. Енді осы ретте жаңағы еріктілікті енді түсіндікті. Енді еніп келе жатыр, енді қоғам оның қажет екендігін, жалпы не екендігін түсініп келе жатырмыз ғой. Еріктілікті енді мен өзім ретте қайырымдылық деп түсінемін. Қайырымдылық, жақсылық жасау, көмек көрсету, қол ұшын беру деген секілді мәселе. Жалпы осы орайда сіздер бұндай акцияларды жиі ұйымдастырып тұратыныңыз білеміз, иә. Тағы да қолға алынып жатқан шаралар бар ма? Жалпы бұл қаншалықты бұл жағына көп көңіл бөлесіздер осы? Енді қазір мына ауа райының күрт өзгеруіне байланысты біз ардагерлерді ардақтайық акциясын біздің осы кешеден бері біз қолға алдық. Қазір енді мына қар өте қатты, қалың жауып жатыр. Мына қалада бізге білінбейді, бізде жаңағы тазалайтын көліктер бар, жаңағы иә өскемен тазалық несіне сеніп отырмыз, емін-еркін қозғала аламыз. Ал ауылда қанша жағыз басты қария қарттар бар, үйлерін қар басып, үйіне шыға алмай жүрген қаншама қарттар бар. Соларға біз кештен бері осындай бір көмекті көрсетіп жатырмыз. Біздің аудандардағы, ауылдардағы жастар рухының белсенділері, еріктілері өз еріктілерімен барып, жаңағы 3-4 жігіт болсын, бір өзінің көрші тұрған жалғыз басты атасына көмектесіп, үйінің қарын күресіп, есік алдын тазалап беріп, осындай жұмыстарды жасап жатырмыз. Яғни ол қазір біздің тікелей қарамағымызда, біз қадағалап отырмыз. Және де егерде осы орайды пайдаланып, егерде жаңағы қардан үйінен шыға алмай жүрген жалғыз басты қарттар болса, бізге хабарласуларыңызды сұраймыз. Біз Шығыс Қазақстан облысының әр ауданында, әр ауылында, қай ауылда тұрмасаңыз, біздің еріктілер сізге барып көмектеседі. Яғни бұл өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Себебі жастар осы арқылы тек қана жаңағы ерікті болумен қатар өздерінің бір жаңағы кішіпейілділік дейміз ғой, үлкенге құрмет деген жақсы бір сезімдер оянады да, олар осындай бір жақсылықтан кейін өздерін өте керемет сезінеді. Негізі шын айтқан кезде біз енді әрдайым өзіміздің еріктілерімізбен кері байланыс жасап тұрамыз. Енді дәл қазіргі уақытта осы акцияны, қайырымдылық акциясын жасап жатырмыз. Сонымен қатар мына көшелерде қоғамдық жұмыстарда жүрген үлкен апа аталарымыз бар, аға әпкелеріміз бар. Осы бізді таза жерде жүрсін деп қарымызды күреп, ол кісілерге де кішігірім шай пайларымызды беріп, жаңа көңілдерін аулап жатырмыз. Енді бүгінгі күні осы екі бағытта бір қайырымдылық шаралар жүргізіп жатыр. Жаңа жылда біз бұл шараларды енді барлық жерге салып көрсетпедік, өйткені енді біз жаңағы көп балалы бар отбасыларға бардық. Одан кейін отбасы жағдайы төмен, және біздің қаншама ерекше балаларымыз бар, солардың барлығын енді қамтымасақ та, жалпы үкіметтен және де басқа да ұйымдардан тасадан тыс қалып құттықталмай қалған бір өтірік айтпасам бір 30 шақты семья осы Өскемен қаласы бойынша ғана сол кісілерге барып жаңа жылдармен құттықтадық. Қанша енді жас алған аналар бар, бізді ұмытпады, қалғандарын құттықтап жатыр, иә деп. Енді бұл өте бір ерекше сезім, және бұдан артық ешқандай да бір мотивация да қажет емес деп ойлаймын. Егер де адамның шын ниетімен саған алғысын білдіртіп көзіне жас алса, ол ең бір жоғары бағалы бір кері байланыс деп есептеймін. Иә, жақсы. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, бұрын енді көп жариялаған жоқ, жасырын түрде жалпы қазақ айтады, оң қолың көрген сол қолың көрмесін дейді. Бұл бір жағынан қарап тұрсаңыз, жасырын түрде өткені дұрыс секілді, өйткені айтпай көрсетпей. Бірақ екінші тараптар бұл бір жаңағы басқа жандарға үлгі өнеге ретінде де көрсеткен де дұрыс секілді. Қарап тұрсаңыз, таяқтың екі ұшы бар дейміз ғой. Бір сондай парадокс туындап тұрған секілді. Бір жағынан айтып көрсету керек. Я осындай қайырымдылық жасаңыздар сіздер де жаңағы мысалы енді қазіргі таңда көп қой әлеуметтік желілерде айтып челленджер неше түрлі дүниелер болып жатыр. Мысалы сіздер жасап біреуге жол берсеңіздер, екінші тарап сөйтіп жаңағы қайырымды істердің ауқымын көңейтуге көмектесетін секілді. Ал екінші тараптан шынымен де жаңағы жақсылық жасағаннан кейін жасырын түрде ешкімге жария етпей жаңағы мысалы кейбір отбасылар бар, жаңағы енді өзіңіз айтқан мұқтаж отбасылар бар, толық емес отбасылар бар, тағы басқа. Енді олар бәлкім жария еткісі келмейтін шығар, өздерін білдіргісі келмейді. Ол да ол жағы да бар, бірақ қалай жасаса да жақсылықтың үшін ниетпен үшін пейілмен жасалған дұрыс секілді. Енді осы орайда жаңа жалғыз басты қарттарға, отбасыларға көмектесіп жатырмыз дейсіз ғой. Енді тағы бір айта кететін енді мекемелер бар. Бұл бізде балалар үйі мен қарттар үйі бар. Енді шынымен де қоғамда болмаса екен деп тілейтін
мекемелер ғой, бірақ дегенмен де олар енді бар екендігі белгілі. Бұндай мекемелерге барып тұрасыздар ма? Жұмыстар жүргізіле ме бұл жандар? Мысалы, балалар үйінің тәрбиеленушілері бар, қарттар үйіндегі үлкен ата-апаларымыз бар деген секілді. Енді мен осы қызметке ауысқаныма көп болмады. 3-4 айдың көлемі ғана болды. Енді өтірік айтпай қояйын, бірақ бір бала неге бардық? Балалар үйіне бардық, детская деревня деген балалар үйіне бардық. Біз Өскемен қаласында жақсы бір барбер-шопер, біздің волонтерларымыз бар, өздерінің барбер-шоперлары бар. Бір 3-4 жігіт қана қосылып, солармен біз барып, сол балалардың қазір заманауи үлгіде шаштарын алып бердік. Шаштарын алып бердік, өзіміздің жаңағы азық-түлік дорбаларын сыйладық, және өзімізбен бірге аниматорларды алдық. Және де енді бір жақсы бір шоу программамен бардым. Енді ол жерге барған кезде де шынымен де ол балалардың көздеріне қарап, кішкентай бір нәрсеге қуанғандарына қиын жүрегің ауырып, негіз қайта-қайта барғың келе береді. Бірақ енді бұның да бір жаңағы таяқтың екі ұшы бар дегенде, бұның да бір екінші жағы бар. Балалар тез бауыр басып қалады. Яғни балалар тез бауыр басып қалады, балалар қайта-қайта келуді сұрайды. Және де бұл жерде де өте бір мұқият болу керек. Бұл енді жаңағы біз енді бәріне көмектескіміз келеді, енді барлық балалар үйіне барғымыз келеді, бірақ кейбір балалар үйлеріне бару үшін алдын ала рұқсатын алу керек. Ол жерде жаңағы бір өзінің бір несі бар, ережелері бар, қағидалары бар. Әрине ондай жерлерге мысалы мен барғым келеді деп бір бара салуға болмайды. Иә, ол олай жасалмайтын нәрсе. Яғни онымен өзім жеке танысқаннан кейін оны үрдістерін білем. Яғни ол алдын ала бір ай оны ескертуің керек, сен кімді апаратыныңды жаңағы айтуың керек ол кісілермен. Жаңағы балаларға ешқандай да бір зиян тимейтін жаңағы ортаны апаратыныңды көз жеткізуің керек жаңағы басшылығына. Әрине. Олар одан кейін олар өздерінің бір рұқсат алатын жерлері бар. Яғни осындай кісілер келгей жатыр, кіргізсек бола ма деген сияқты. Енді Аллаға шүкір партияның дәрежесі жақсы ғой. Партия деген кезде ешкім былай енді жоқ деп айтпайды, керісінше қуанады, келіңіздер, келіңіздер деп. Енді бізде қосылып бізбен бірге барам деушілер болса, әрине біз міндетті түрде осындай үрдістерден, жаңағы процестерден өткізіп оларды апаруға әрқашанда дайынбыз. Енді алдағы уақытта да ол жерлерге бару бізде жоспарда. Жиі бармасақ та енді жылына бір екі рет баруға тырысамыз. Жақсылық жасау үшін де рұқсат сұрау керек дейсіз ғой. Иә, жалпы ол да дұрыс шығар, өйткені балалардың қауіпсіздігі бірінші орында болу керек. Жаңағы кім келіп, кім кетіп жатқанын анықтап, жаңағы тіркеп, жазып деген секілді. Жақсы. Енді жалпы біздің бүгінгі тақырыбымыз бәсекеге қабілетті жастар деп жатырмыз, ұлттың болашағы деп жатырмыз. Қазір ел бағдарға бір айқын бастамалар белгіленіп жатыр, бағыт-бағдар. Жалпы осы орайда жастардың саяси тұрғыдан болсын, рухани тұрғыдан болсын, бәсекеге қабілеттілік потенциалын қалай бағалайсыз өзіңіз? Жастармен жұмыс істейсіз ғой енді. Жастардың белсенділігі қандай жалпы қоғамдық, саяси, әлеуметтік өмірде? Енді мысалы бізде Шығыс Қазақстан облысымызда жаңа өзім айтып кеткендей саяси сауатты жастардың саны жыл сайын артып келеді. Енді ол біз жаңағы артып келеді деп бос қарап отырмауымыз қажет. Ол жастарды ең бірінші өзімізге қарай тартуымыз керек, ең бірінші партияның ол жастарға не беретіндігін жеткізе алуымыз керек. Сонда ғана жастардың қызығушылығы туындап бізге деген сенім арта түседі. Ең бірінші ол жастарда бізге деген сенім болу керек. Ол сенімді біз жаңағы түрлі іс-шаралар арқылы, мотивация беру арқылы іске асырып жатырмыз. Мысалы енді атап өткім келетіндігі міне осы 90 айында біз Аманат Кап деген футбол сүйетін жастардың арасында футбол чемпионатын өткізіп, қандай жақсы, қандай керемет болды. Қанша жас футболшылар келіп алғыстарын айтып, партия осындай жасап жатыр екен ғой, қандай жақсы деп өздері керісінше партияға мүше болып не келіп жатыр. Енді шынымды айтайын, қазір осы қаңтар айының соңында біз енді республикамызда ең танымал Жансая деген шахматистімізді білесіздер. Енді жоспарда сол кісіні шақырып осы мына АДК сауда орталығында 3-ші қабатта шахмат сүйер жастардың арасында шахматтан үлкен республикалық Астанадан келеді федерация, шахмат федерация, солармен бірлесіп жақсы бір іс-шара өткізейік деп жоспарладамыз. Енді айтып қойдым, бірақ енді болатын шығар деген үміттеміз. Сонымен қатар осыншы жылы біздің аяғында біздің партияның жастар қанаты Астана қаласында ең үздік жастарды марапаттады.
және де біздің өмір сақып сырым деген ТМК өндірістік сауатында жұмыстейтін жұмысы жас осы жылдың ең үздік жұмысы жасын номинациясын ұтып алған болатын. Яғни ол да бір жақсы мотивация. 300 мың теңге мысалға айтып отырсақ, ондай ақшаны негізі шын айтқанда мысалы біздің облысымызда ондай болмады, яғни 100 мың теңге Өскемен қаласынікі, иә, және облысымызда 200 мың теңге болды ғой деп қателеспесем, ал жастар рухы 300 мыңнан бастап 500 мыңға дейін берді. Яғни бұндай қолдауды жастар партиядан басқа ешбір жерден көріп жатыр деген енді бір естімеппін. Сондықтан да барша жастарды біздің партияға мүше болуға шақырамыз. Біздің жастар қанатына мүше болып, бізбен бірге қоғамға пайдалы жұмыс атқаруларыңызды шақырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, еліміздің жарқын болашағы үшін бірлесіп жұмыс атқарайық. Және де ешқашанда бейуақ қарап отырмаңыздар деп айтқым келеді. Бүгін жастар қимылда болу керек, бүгінгі жастар барлық жаңалықтардың ортасында жүру керек. Өмір жаңағы дамып келе жатыр, қоғам дамып келе жатыр. Басқа елдердің жастары өзіңіз айтқандай, енді салыстыру дұрыс емес дейді ғой. Дегенмен де бір негізі Американың бір жастар саясаты жайында айтып кеткім келеді. Мысалы, Америкада жастар саясаты ол бір мемлекеттік бөлімнің қандай да бір бөлігі емес. Мысалы, біз енді жастар ресурсы орталығы ішкі саясатқа қараймыз, яғни біз бір мемлекеттік органның бір бөлігіміз. Ал Америкада керісінше олай емес. Олар мүлдем бөлек. Мүлдем, иә. Америкада жастар саясатына жаңа басынан аяғына дейін білім бөлімі өзі қолға алған. Және де ол жерде жаңағы жастар ұйымдары өте көп. Ол жаңағы ерте жүктілік дейді, олар енді тіпті өзекті мәселелерді көтереді ғой. Біз мысалы әлі қазір енді көтеруге біз үшін жат мәселелер де бар. Жат нәрсе, ұят деген нәрселер бар, менталитетіміз бөлек қой. Бірақ біз енді әрине шетел деп оларға нетпеуіміз керек, еліктемеуіміз керек. Дегенмен де олардан да алар, олардан да үйренер бір жастар саясатына қажетті бір іс-шараларын алып жасау керек деп ойлаймын өз басым. Жалпы түсінікті, жаңа өзіңіз айтып отырғандай, жастар тарапынан, мемлекет тарапынан жастарға жасалып жатқан қолдау, көмек болсын өте көп, иә. Ең басы бұл ретте кері байланыс болса, жастар тарапынан жаңа айтқан белсенділік танытса, сұраныс болса, ең басты өзіңіз атап өткендей, заман талабына сай жастар жан жақты және белсенді бола білу керек секілді. Өйткені заманның түлкі болса таз боп шал дейміз ғой. Қазір бір анандай сылбырлық болмаса бір жайбасарлық қажет емес секілді. Керісінше барлығы тез-тез жылдам, иә, қазір осы ақпараттың ағыны, бір адамдардың жұмыс істеуі барлығы бір белсенді болып кетті. Осы орайда жастар саған лес алатын жастар ғана ғой өзі қазіргі таңда. Солар лесіп үйреніп көріп, иә, жаңағы жақсы бастамалар үйреніп жатса, бұл ел үшін де мемлекет үшін де өте бір маңызды болар. Жаңағы айтқандай, негізгі іргетасы мемлекеттің бұл жастар болғандықтан, олардың осындай жаңа өзіңіз айтып отырған қолдау, тәрбиелеу бағытында жұмыстардың жүйелі түрде жүргізіліп жатқандығы өте маңызды секілді. Енді Құрлан ханым, біздің бағдарламамыз аяқталуға жақын, бір өзіңіздің алдағы жоспарларыңызбен қысқаша бөлісіп, және де біздің көрермендерге бір тілегіңіз болса. Енді қазіргі алдағы уақытта біз білеміз, сенат, мәжіліс және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауы келе жатыр. Бұл біздің партиямыз үшін өте бір үлкен қоғамдық үлкен бір енді бір іс-шара, яғни сайлау науқаны. Соған барынша дайындалудамыз. Егер былтырғы жылы президенттік сайлауда партияның жастар қанаты 305 активисті жұмысқа алса, биылғы жыл біз 400-ден астам активисті осы сайлау науқанына қатыстырамыз деген ойдамыз. Яғни және де әрине ол мейлі спорт болсын, ол жаңағы мәдениет болсын, біз қоғамның барлық саласын қамтып жастарды барынша өзімізге тартып қолдап, олардың алдағы уақытта саяси өмірге белсенділігін арттыру үшін түрлі шараларды жоспарлаймыз. Жақсы, рахмет. Сіздердің де жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, табыс тілейміз. Шынымен де бұндай ұйымдар, бұндай қоғамдық жаңағы бірлестіктер, жаңағы айтып жатырмыз ғой, бар кезде мен ойлаймын, жастар жерде қалмау керек секілді. Жаңағы кез келген нәрсеге өздері тарапынан жастардың белсенділік танытып, иә, жаңағы мен қатысам, мен көрейінші, мен білейінші, мен үйренейінші деген секілді бір ниет болса, ықылас болса, мен ойлаймын, құлшыныс болса, кез келген жаңағы өзіңіз айтқан нәтижеге жетуге болады. Және өзіңіз айтқандай, біздің жастар белсенді өте, иә, қай тараптан болсын, жаңағы мейлі спорт, мейлі мәдениет, мейлі өнер болсын, алдыңғы қатарда
көріп жүреміз ғой, сол себепті мен ойлаймын, бұл ең бірінші кезекте сол бұлай болып қалу керек секілді. Енді өзіңіздің тарапынан бір жастарға айтар бір ауыз жылы лебізіңіз, бәлкім тілегіңіз болар. Енді бүгінгі күні жаңа айтып өткендей, біз жастар қимылда болуымыз керек, біз әрдайым әрекетте болуымыз керек. Қазақта жақсы бір сөз бар ғой, «Емін тапсаң қар жауады» деген. Яғни ең бірінші ол ниеттеріңіз дүзі болсын. Және де тек қана өзіңізді ғана ойлап емес, қоғамға қандай да бір пайдаңыз тисін деп қоғамды ойлап, өзіңіздің ортаңызды ойлап, әрқашанда еліміздің ол мейлі саяси болсын, жалпы ол мейлі жаңағы еріктілік жұмыс болсын, соған белсене қатысуларыңызды сұраймын. Өйткені біздің еліміздің жарқын болашағы тек жастардың қолында. Құрлай ханым, өкінішке орай бізге берген уақыт өз мәресіне келіп жеткен екен. Біздің студиямызға келіп, осындай келе сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіремін. Жұмыстарыңызға тек қана табыс пен сәттілік тілегіміз келеді. Рахмет. Ал қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.